Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қалай, братан? Жақсы, жақсы. Анау объявление бойынша келіп тұрмын машинаңызды көруге. Жаңа звондаған сен ба? Иә, иә, мен ғой. Көр машина, көр. Осы машина. Япошка ма? Таза япошка. Нешінші хозяинсың Қазақстанда? Мен бірінші хозяин ғой. А, бірінші хозяинсың ба? Жапонияда бірінші хозяин болған, мен екінші хозяин ғой енді. Ким Чен Сен деген біреу болған. Кім дейді? Чем Сен Кен деген. Сол, короче, сол хозяин. Одан кейін мен болып тұрмын ғой. Көр, полный фарш машина. Иә? Иә, көріп тұрсың ғой, родная краска. Жудыра салмаған екенсіз да, братан, ә? Енді түнде жауын жауды ғой, білесің ғой. Жудыруда ақша ғой, братан. Түнде ғана жуып қоямын әйтпесе. Мойка апарып. Братан, мотор май жемейді ғой, ә? Жоқ, отзамен, дозамен, короче. Кубы қанша? 3,5. 3,5, иә? Болары қанша деп отырсың, братан? Болары 5 миллион. 5 миллион? 4 миллионға бермейсің, братан? Ей, жоқ, жаңа. Жаңа біреуге 5 миллионға бер деп. Оған бермей жүрген, бекер беріп, бере салуым керек негізі. Ойланып көрсе, братан? Жоқ, ойланатын ештеңе жоқ бұның. Сол, реальный бағасы. Бұндай машина таппайсың ондай бағада. Онда мен бір айналып келейін да. Көр, көр, бауырым, көр, иә. Көр. Одан кейін хабарласам ғой. Көресің ғой. Все, да. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Жақсы ма? Че там? Осы тайқарды сатайын деп. Ишак арбаны ма? Жоқ, нормально. Өзіңіз? Сатып жатырмын машина мен де жаңа. Қанша деп жатсыз? 5 деп жатырмын. 5? Сен ше? 1,5 ше? Жоқ ғой. 1,5. 2 лимон ғой. 2 лимон? Жоқ, көтеріп жүрген жоқсың ба? Жоқ, нормально. Қымбат қой қазір машина, братан. Иә, қымбат. Машина, апта сайын қымбаттап жатыр. Короче, есімің кім болады? Асылжан болады. Асылжан? Ғалым болады есімі. Жақсы. Бір өтініш болып тұр бауырым. Айтсай. Короче, реальный клиент келіп тұр да. Сол қазір бір айналып келеді. Айналып келген кезде, короче, мен 5-ге алам конкретно деп айтшы. Аның көзінше ма? Иә, бағаны көтерейікші шамалы. 4,5-ға бер деп жатыр да. Мен оны 4,5-ға сатсам, ол ар жағында машина ала алмай қалайын деп тұрмын да. Қымбат қазір машина. Қымбат машина айтып тұрмын ғой қазір. Мақұл ма? Болды, счет болған шығар? Счет болады ғой, уайымдамасаң. Болды, болды, без проблем ғой, брат. Айтасың ғой, 5 миллион. Братан, че там, ойландың ба? Ойланатын ештеңе жоқ. Все тогда, братан, жаңа бағана 5 миллионға берсең онда. 5 миллион? Иә. 5 миллионға берілмейді машина. 6 миллион, короче. Ойбай, братан, жаңа ғана 5 миллион деп жатыр едің ғой. Енді, братан, бағана сол кезде алып кету керек еді да. Нарық өсіп жатыр ғой қазір, секунд санап өсіп жатыр. Миллион қосып жібердің ба? Иә, миллион қосқанда клиент келе жатыр уже 6 миллионға. Алсаң ал, алмасаң, братан, ренжіме. Реально клиент келіп жатыр. Ассалаумағалейкум. Сен ба звондаған? Мен ғой звондаған. Осы жігіт қой міне. Қалай, қанша отыр, брат? Сол жаңағы 6 ғой. 6? Қанша қаласың? Брат, болары 3,5 ғой. Берсе 3,5-ға. Алып кетейік. Потолок 3,5, брат, мына ары қарай таппайды машинаны. Қалай 3,5 мен? Бағана айтсай сен, плеске бағана. Бәсе бар, 3,5-нан артыққа тартпайды машина, братан, мен саған әлі баға берген жоқпын ғой. 3,5, брат. 5,5 дегенде. Айтсай сен бағана. 3,5, брат, одан артық машина тартпайды. Бер. Бер, бағана не дедік бағана? Келіссең. Қайсы? Бергел, Бергел. 3,5-дан артық алма. Бергел, Алмаймын мен машина.